Кәмелетке толмаған 3 баланың 100 миллион теңгеге сатылатыны туралы хабарлама ақталықтарының жағасын ұстатты. Әлеуметтік желіде жарияланған ақпарды шұғыл зерттеген полицейлер оның жалған екенін анықтады. Сөйтсек, 10 жастағы жеткіншек өз бауырларын сатқысы келген. Осындай қалжыңмен әлеуметтік желіні шолатқан баланың ата-анасымен тәртіп сақшылары сөйлесті. Президентінің сабақтан бос уақытында немен айналысып жүргенін қадағалауды ескертті. Шымкентте 6 баланы көлік қағып кетті. Оқыс оқиға қаладағы автотұрақ жанында болды. Түрлі дәрежедегі дене жарақатын алған жасөспірімдер жедел жәрдеммен облыстық және қалалық балалар ауруханасына жеткізілген. Қазір олардың 4-еуі үйлеріне жіберілді. Қалған 2 бала жансақтау бөлімінде жатыр. Дәрігерлер олардың жағдайы тұрақты дейді. Қазір осы дерекке қатысты қылмыстық кодекстің 345-ші бабымен тергеу басталды. Кеше бізге 2 науқас түсті. Кешке жол апатынан кейін біреу 6 жасар, біреу 11 жасар, қазір жансақтау бөлімінде жатыр. Тексеріліп, басын компьютер томографиясы деп бірінші көмекті көрсетіп, бүгін кішкене қазір жағдай тұрақталды. Қазір нейрохирургия бөлімшесіне ауыстыруға дайындап жатырмыз. Алматы және Түркістан облысының 20-дан астам кеден қызметкеріне пара алды деген айып тағылды. Олар Қытайдан Өзбекстанға тауарды кедергісіз тасымалдауға көмектескен. Осы әрекеті үшін бопсалау жолымен сыбайлас жемқорлыққа барған. Тінту кезінде қылмыстық жолмен келген ірі көлемдегі шетел және отандық валюта тәркіленді деп хабарлайды Ұлттық қауіпсіздік комитеті. Қазіргі таңда 3 күдікті сот санкциясымен қамауға алынған. Қалғандары кінәсін толық мойындауына байланысты бас бостандығынан айырмайтын бұлтартпау шаралары таңдалды. Екі аймақтағы бекеттердің қызметкерлеріне қатысты сотқа дейінгі тергеу жалғасып жатыр. Түркістан облысының полицейлері үйтонумен айналысқан ер адамды ұстады. Сарыағаш аудандық полиция басқармасының қызметкерлері қолға түсірген күдікті облыс көлемінде ғана емес, Шымкентте де пәтер тонауды кәсіп қылған. Жыл басынан бері кезекші бөлімге тұрғындардан ақша мен бағалы бұйымдардың ұрланғандығы туралы бірнеше шағым келіп түскен. Бір жәбірленуші терезе арқылы кірген ұрының 2000 доллар мен заттарды қолды еткенін хабарлаған. Бұдан үй иесіне 1,5 миллион теңге көлемінде шығын келген. Шұғыл түрде тәжірибелі мамандардан іздестіру тобы жасақталды. Олар қылмыскерді облыс орталығында қолға түсірді. Бірнеше рет сотты болған ер адамға 20 пәтер ұрлығын жасады деген айып тағылып отыр. Ал ұрланған заттардың бір бөлігі иесіне қайтарылған. Шымкентте Республика даңғылының бойында орналасқан дәмхана отқа оранды. Оның салдарынан қоғамдық тамақтану орнының шатыры бүлінген. Бұл туралы хабарлама жергілікті уақытпен 21:55-те келіп түскен. Бір сағаттан соң өрт толық сөндірілді. Зардап шеккендер жоқ. Дәмханаға келушілер өз бетімен сыртқа шыққан. Жалынның шығу себебі мен материалдық шығын көлемі анықталуда.